Ауыл шаруашылығы, машина жасау, өндіріс өнеркәсіптері, құрылыс, әлеуметтік сала. Өткен 6 айда облысымызда аталған салалар бойынша өсім байқалады. Оған қоса жыл басынан бері аймағымызда елбасы тапсырмалары, мемлекеттік және өңірлік салалық бағдарламалар сәтті жүзеге асырылып, 9000 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Облыстық мәслихаттың депутаттары аймақ басшысы Ерік Сұлтановтың бірінші жартыжылдығындағы өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы туралы есебін тыңдап, бірауыздан бекітті. Өткен 6 айда облысымызда барлық сала бойынша өсім байқалады. Сандарды сөйлесек, ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру 2,2%, құрылыс жұмыстары 5,8%, негізгі капиталға салынған инвестиция 3,4%, өнеркәсіп өндірісінің көлемі 0,5%-ға артыпты. Бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша өндіріс өнеркәсіптерінде 83 миллиард теңгенің өнімі шығарылған. Бұл машина жасау кәсіпорындары былтырғы жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 8,2%-ға артық тапсырыс алды. Келісімшарттың басым бөлігі мұнай газ және темір жол кешені компанияларына тиесілі. Осының арқасында жұмыс орындарын сақтап, өндіріс көлемін одан әрі жоғарылатуға мүмкіндік бар. Биыл өңірдегі агроөнеркәсіптік кешенді қолдау үшін ел қазынасынан 23,5 миллиард теңге демеу қаржы бөлініп, сонша мөлшерде инвестиция тартылды. Жазғытұрым өңірдегі 4,4 миллион гектарға ауыл шаруашылығы дақылдары егілді. Осы күні егін жинау науқаны, жазғытұрым өңірдегі 4,4 миллион гектарға ауыл шаруашылығы дақылдары егілді. Осы күні егін жинау науқаны басталып кетті. Егістік алқаптарына 8000 комбайн тартылады. Жыл басынан бері осы салада машина трактор паркі 379 осы заманғы техникамен толы. Сондай-ақ өңірде элеваторлардың қуаттылығы артырылып, астық кептіргіштерді салу бойынша ауқымды жұмыстар атқарылуда. Күзде Ресей алдымызды орап кетпесе, астығымыз Біріккен Араб Әмірліктері, Иран және Қытай елдеріне жөнелтілмекші. Осы жөнінде әкімдік сатып алушы тараппен келіссөздер жүргізген. Аймақтық кәсіпкерлікті қолдау картасына 41 жоба енді. Алтауы биыл жүзеге асты. Соның ішінде жоғары өнімді К-704 тракторын шығаратын зауыт бар. Өнімнің бағасы аграрийлерге қолжетімді, әрі клиенттерге сервистік қызмет қарастырылған. Облысымызда кәсіпкерлікті дамытуға да аса мән берілуде. Жыл басынан бері шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері 50,5 миллиард теңгенің өнімін шығарған. Өңіріміз субсидиялау бойынша республикада бірінші орында келеді. Өткен 6 айда өңірге 58 миллиард теңгенің инвестициясы тартылған. Облыс орталығында баспанаға мұқтаждардың саны әлі де көп. Үстіміздегі жылы халық игілігіне 185 мың шаршы метр болатын тұрғын үй қолданысқа беріледі. Қыркүйектің бірі Тайынша Ғабит Мүсірепов Қызылжар аудандарында су жаңа білім ошақтары ашылып, аймағымызда үш ауысымды оқыту мәселесі түбегейлі шешіледі. Сонымен қатар облысымызда жол құрылысы, сумен жабдықтау бағыттарында да ілгерілеушілік бар. Биыл облыстық және аудандық маңыздағы 385 шақырым жол жөнделеді. Бұл бағытқа барлық қаржы көздері есебінен 4,3 миллиард теңге бағытталған. Сондай-ақ 40,3 километр сумен жабдықтап және су бұру желілерін салу және қайта жаңғырту, 5 ауылға су беру, 14 елді мекеннің сумен жабдықтау жүйесін жақсарту жоспарланған. Өңірімізде әсіресе спорттық нысандар көптеп салынуда. Биыл мәдениет саласына да ерекше назар ауды. Айталық қазір Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрына жобалау сметалық құжаты әзірленіп жатыр. Иісі Қазақ үшін қасиетті орда келесі жылы адам танымастай кейіпкенеді. Ал Айыртау ауданында Ботай қонысында Ашық аспан астында археологиялық музей салынатын болды. Бұл жоба өңірімізге туристерді тартуға сеп. Облыстық мәслихаттың депутаттары өңірде алғашқы жарты жылдықта атқарылған жұмысқа оң бағаларын берді. Өңіріміздің басты саласы ауыл шаруашылық республика деңгейінде орны бөлек. Облыста астық шаруашылығымен қатар мал өсіру дамып келе жатқан аймақтардың бірі. Оның ауылдағы жерлестерімізге жұмыспен қамтамасыз етуге мүмкіндік мол. Результаты работы говорят сами за себя. Шынымен жарты жылдықта атқарылған шаруалар аз емес. Қарап тұрсам, барлық салада өсім бар. Өндіріс көлемі айтарлықтай артқан. Мемлекеттік бағдарламалар сәтті орындалып жатыр. Осылайша мінберден сөз алған бірнеше депутат аймақ басшысының жарты жылда атқарған жұмыстары туралы есебін бірауыздан бекітті. Берік Қасен, Михаил Казначеев, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.